Достар, Amazon, Alibaba, AliExpress осы секілді сайттардың барлығы 1688.com сайтымен жұмыс жасайтынын сіздер білесіздер ма? Оның да өзінің құпиясы бар. Видеоны соңына дейін көрсеңіздер, сол құпияны мен сіздерге ашатын боламын. Менің есімім Ыбырай Қапанұлы. Қытаймен бизнес саласында 8 жылдық тәжірибем бар, экспертпін. Жоғарыда айтып өткендей, Amazon, Alibaba, AliExpress осы компаниялардың барлығы тауарларын 1688 сайтынан алып отыр. 1688 сайты ол өте сенімді сайт. Ол жерде сіздер төменгі бағада жоғары сападағы тауарды ала аласыздар. Яғни маржасы өте жақсы тауарды сіздер ала аласыздар. Мысал алып алсақ, қазіргі таңдағы хит болып жатқан AirPods, Мишка Роза, Патмен болсын, барлығы осы 1688 сайтының ішінде орналасқан. Және басқа ерекшеліктерінің бірі, 1688 сайтының ішінде арнайы түрде сыртқы мемлекеттерге арналған құпия бөлімшесі бар. Ал ол құпия бөлімшесінің ішінде қазіргі таңдағы хит болып жатқан тауарлар және енді хит болайын деп жатқан тауарлар, рейтингі ең жоғары болып тұрған тауарлар барлығы осы құпия бөлімшесінің ішіне орналасқан. Ал ол құпия бөлімшесін сіздер көру үшін сіздерге арнайы түрде аккаунт керек болады. Және мамандармен бірге ол құпия бөлімшесін жұмыс жасап үйрену керек болады. Осының барлығын сіздер толыққанды үйренгілеріңіз келсе, біздің сіздерге арнайы түрде дайындалған онлайн курсымызге қатысыңыздар. Курс туралы толық ақпаратты білгілеріңіз келсе, комментарийға телефон номеріңізді қалдырыңыздар. Біздің менеджерлар сіздерге хабарласады.